Сәлем барлықтарына, дәл қазір көз алдарына үлкен торговый центрді елестетіп көріндерші. Бұл торговый центрде 200-ге жуық магазиндер болады, әр магазинде мұндаған товарлар болады. Ал торговый центрдің бірінші этажында міндетті түрде үлкен супермаркет немесе гипермаркет болады. Осы супермаркеттен күніне мұндаған адам сауда жасайды. Және кешке қарай ол жердегі полкалардағы товарлар босап қалады. Ал таңертең келсендер қайтадан толып тұрады. Бұның барлығын көлік қызметтері мамандары ұйымдастырады. Түсінгендеріндей, бүгін біз көлік қызметтері білім беру тобы жайлы айтатын боламыз. Негізі бұл мамандардың міндетіне көлік компаниялармен келісімшарттар жасау, жүктерді қадағалау және кедендік ресімделуін қамтамасыз ету кіреді. Егер де олар бұның барлығын қадағаламаса, онда логистика болмаған жерден проблема шығарып, керек емес шығындар пайда болады. Қазіргі таңда бұл мамандық сұранысқа ие, себебі тұтынушыға тауарды уақытылы жеткізу өте маңызды болып табылады. Және де үлкен компаниялар мен корпорациялар барынша соңғы үлгідегі транспорт түрлерін қолдана отырып, өздерінің тұтынушыларына қолайлы жағдайды қамтамасыз етеді. Ал енді қазір мен сендерге әлемге әйгілі Amazon компаниясының логистика жүйесі қалай жұмыс жасайды, соның барлығын айтып беремін. Оларда өте үлкен склад бар, және бұл складтың ішінде қаншама тауарлар, заттар сақталынады. Және белгілі бір затты алу үшін роботтар жүреді. Роботтар арнайы ұяшықтардан заттарды алады және межеленген жеріне апарады. Бұл ғимарат ішіндегі логистика деп аталады. Сонымен қатар бұл компанияның кейбір тауарлары арнайы дрондармен де жеткізіледі. Негізінде көлік қызметтері білім беру тобына екі мамандық кіреді. Біріншісі көлікті пайдалану және жүк қозғалысы мен тасымалды ұйымдастыру, ал екіншісі логистика. Әр қайсына жеке-жеке тоқтала кетейік. Көлікті пайдалану және жүк қозғалысы мен тасымалдауды ұйымдастыру аты айтып тұрғандай, жүк және товарларды тасымалдау, олардың ықтималды жеткізілуін қадағалайды. Ал логистика осы көлік тасымалын ұйымдастырады, оларды басқарады және тауардың сақталуын қамтамасыз етеді. Ал енді логистика жайлы бірнеше қызықты факттер айтып өтейін. Бірінші факт: пілдер ең жақсы логист екен, себебі олар ұтымды және үнемді жолдарды таңдай алады екен. Екінші факт: ұшақтар кемелерге қарағанда товарларды тез жеткізеді, сол үшін олар 4 есе жиі таңдалады екен. Үшінші факт: Америка мұздатылған картоп, яғни замороженная картошка тасымалдаудан бірінші орында, және ол азық түлік көлемінің 95% құрайды екен. Төртінші факт: Қытайда 65 мың шақырым жоғары жылдамдықты жолдар желісі бар екен, және ол әлем бойынша екінші орында тұр. Ал бірінші орында әрине Америка Құрама Штаттары тұр екен. Көптеген логистер логистік компанияларда, өндірісті ғылыми компанияларда, сонымен қатар қойма қызметтерін ұсынатын компанияларда жұмыс жасай аладым. Ал егер де сен осы мамандықты бітірген түлек болсаң, онда әрине ең бірінші стажер болып жұмыс жасаған қолайлы, одан кейін сол жерден опыт жинап, үлкен лауазымға көтерілуің мүмкін. Ал енді логист маманына қандай қасиеттер мен қабілеттер керек екенін айтып өтейін. Ол ең бірінші әрине келіссөз жүргізе білу керексің. Екіншісі, өзіне сенімді болу керексің. Үшіншісі, поставщиктармен жақсы қарым-қатынас орнату керексің. Одан кейін ағылшын және басқа тілдерді білу керексің. Және ең соңғысы, әрине белсенді және еңбекқор бола білу, сонымен қатар тиімді жолдарды таба білу керексің. Ал енді бұл мамандықтың артықшылықтары мен кемшіліктерін айтып өтейін. Артықшылықтары: бұл мамандықтың болашағы зор және сұранысқа ие мамандық. Одан кейін университетте оқып жүріп-ақ
жұмыс істеу мүмкіндігі бар, және белгілі бір тәжірибе жинап алғаннан кейін жалақысы үлкен жұмысқа тұру мүмкіндігі бар. Кемшіліктеріне келетін болсақ, бұл өте жауапты жұмыс, және әр сәтсіздік үшін сен өзің жауап бересің. Екіншісі, физикалық тұрғыда ауыр жұмыс, себебі сен тұтынушылармен сөйлесу керексің, жүргізушілермен, жүктегіштермен, поставщиктермен, барлығымен сөйлесіп, үнемі қарым-қатынаста болу керексің. Былайша айтқанда, общение, печенье, движение, короче, туда-сюда жүгіріп жүресің. Сол үшін шамалы физикалық тұрғыда ауыр жұмыс болып табылады. Ал енді бұл мамандықтың жалақыларын білу үшін біздің Joy.kz приложениесіне кіреміз. Мамандықтар бөлімін таңдаймыз, және бұл жерде үстінде математика, географияны таңдау керек. Астына түссек, көлік қызметтері. Сала жалақыларын басамыз. Тасымалдауды ұйымдастыру бойынша маман 150 мың 350 мың теңге аралығында екен. Бір айлық жалақысы. Специалист по логистике 200 мың 350 мың теңге, специалист по международной логистике 250 мың теңге, 163 мың теңге. Так, келесі бөлімге, көлік бөлімі диспетчері 140 мың 200 мың теңгенің арасында, 170 мың 200 мың теңгенің аралығында екен. Так, келесі логистика маманы, менеджер отдела логистики 250 мың теңге, 300 мың, 1 500 000 теңге, специалист по логистике. Так, 197 мың 300 мың теңге екен. 180 мың 250 мың теңге аралығында екен. Жалпы жалақылары орташа екен. Көлік қызметтері білім беру тобының бейінді пәндері математика және география. Ал білім беру тобының коды B095. 2021 жылы бұл мамандыққа 298 грант бөлінген, ал грантқа ең соңғы оқушы 109 балмен түскен. Көлікті пайдалану және жүк қозғалысы мен тасымалдауды ұйымдастыру мамандығын елімізде 39 университетте оқытадым, ал логистика мамандығын елімізде 18 университетте оқытадым. Бұл университеттер жайлы толық ақпаратты біздің Joy.kz приложениесінен көре аласың. Сендермен болған Ақтолқын, келесі қай мамандыққа осындай видео түсірейік, міндетті түрде комментарий жазып кетіндер, ең көп лайк жинаған комментарийға байланысты сол мамандықты түсіреміз. Пока!